Жамбыл облысындағы соғыс ардагерлердің жағдайы жіті назарда. Өңірдегі басқармалар мен департаменттердің қызметкерлері қарт сарбаздардың қал жағдайын жеке бақылауға алып отыр. Қазіргі таңда аймақта барлығы 241 соғыс ардагер бар. Әрқайсының денсаулығы және тұрмыстық жағдаймен күнделікті танысып тұру өңірдегі мемлекеттік қызметкерлерге жүктелген. Мәселен, бүгін облыстық қаржы басқармасының мамандары соғыс ардагері Василий Шмариковтың жағдайын өз көздерімен көріп қайтуға кезекті рет келді. Қарт майдангердің жасы жуырда 100-ге толмақ. 1942 жылы майданға аттанған ол жеңіс күнін Чехия жерінде қарсы алыпты. Ақсақалдың денсаулығын ескеріп басқарма қызметкерлер оған есту аппаратын сыйға тартты. Жағдайын сұрау үшін арнайы іздеп келген кейінгі ұрпақтың бұл әрекетіне қарт сарбаз алғысын білдірді. Біз енді бір қызметкерімізді бөліп, осы ардагерімізге апта сайын ол келіп тұрады, нақты көмектер жасап тұрады. Дәрі-дәрмек әкеп тұрады, дәрігерге апарып тұрады, қандай көмек сұрайды, үйін ремонттауға ма, басқа да көмек ба, соны көмектердің бәрін береміз, ол біздің міндетіміз.